Баршаңызға сәлем, Еркеназ бен Аруканың достары! Бүгін бізде бір ерекше видео болайын деп тұр. Білесіздер, иә, Еркеназ бізде үлкен қыз болғандықтан, біз көбінесе оның айтқанын орындауға тырысамыз, в общем, көңіліне қарап жүреміз. Ал ол соңғы күндері қатты еркелеп жүр. Сол үшін мен бүгін оған осындай бір сюрприз дайындап қойдым. Бұл бізде Барби робот. Бұл Барби роботты мен қазір алып барамын да, Еркеназға айтамын: «Еркеназ, мен бүгіннен бастап өзіме робот асырап алдым», – деймін. Сосын оның реакциясын көреміз, қызғанады ма, қалай жасайды екен. И Еркеназға, короче, игнор жасаймыз, жарай ма, екеуміз, иә? Сен робот болып келесің, түсіндің ғой мені, иә? Давай, кеттік, жүре ғой. Кеттік. Еркеназ, Еркеназ, ей, Еркеназ, мен бүгіннен бастап сенің мамаң болмаймын. Неге? Өйткені сен айтқанды тыңдамайсың. Мен бүгіннен бастап мына бір Барби роботтың мамасы боламын. Өзі сондай күшті робот, қара, шашы әдемі, киімі әдемі, айтқанды тыңдайды. Роботтан бұры адам жақсы емес па? Адам жақсы болғанымен... Зарядкасы өшіп қалады. Зарядкасы өшіп қалса, зарядкасын толтырып қоямыз, иә. Красавица, мына жерін кішкене тырнап Болса да, мен де Иә. красавицамын. Сен ба? Иә. Менің роботым красавица. Мына жерінде мына түймесін бассаң, өлең айтады, иә? Айтасың ба өлең? Тырт, өлең айта ғой. Қандай өлең білесің сен? Мен білмеймін. Сен білмейсің ба? Қыз, мен қазір бар ғой, не қыламын, тамақ жасаймын да кухняға кіріп ше. Өтініш, тыңдашы. Мен қазір кухняға барып тамақ жасаймын, сен менің роботыма қарап отыр, жарай ма? Асылай, сен де қара, жарайды ма, роботқа? Қарамаймын. Жүре берсін барлығын. Өзі қайдан жүреді бұған? Камерді сындырсын, анау не еді, вайфайды сындырсын, анау Е, бұған тапсырма бермесең, бұл ештеңе жасай алмайды ғой. Бұған тапсырма беріп отыру керек болады. Мен оны қинаймын. Қинаған несі? Қинама менің роботымды. Че, они вообще? Оны Менің роботым. кете, оны қасына алып жүр соны. Мені қасымда тұр. Әне, зарядкасы өшіп қалды. Тез зарядка алып келші. Асылай, бар, зарядка алып келші, тез жүгір, зарядка алып кел. Әне, қазір зарядка алып келсін, зарядка қойып қоямын. Онда болма. Сен менің роботыма не үшін тиістің? Кет, бар вообще, менің роботыма тиісіп. Қара, осыдан мен саған мама болмаймын, мен осы роботқа мама боламын. Әне, Қарашы. зарядка алып келді. Қазір әп әдемі түрі бар. Қазір зарядкаға қойып қояйын роботымды, заряд алып тұрсын менің роботым, иә. О, жаным Асылай, сен менің роботыма қарай тұр, мен қазір келемін, жарай ма? Иә. Тамақ істеп келемін, жарай ма? Иә. Әнекей, зарядкаға қойып қойдым. Еркеназ, өтініш, ондай болса тиіспе, жарай ма? Ойнамайтын болсаң, тиіспе. Қазір зарядты алады содан кейін. Мама. А, иә, қосылды, қосылды, қосылды. Робот, саған тапсырма: ештеңе жасамайсың, жарайды ма? Мен қазір кетемін, тез тамақ жасап келемін. Сен бірақ ештеңе жасамайсың, тыныш отырасың, жарайды ма? Түсіндің ғой мені? Мен тиіссем, шашын жұламын. Жоқ, болмайды олай істеуге. Шашын жұламын, содан шашын андай не еді, андай қайшымен алып тастаймын. Қойшы менің роботымды шашын қырқып, әп әдемі красавица роботымды қой деймін мен саған, Еркеназ. Робот розовый шаш бәріне. Робот, Бәрі. мама деші. Мама. Әне, көрдің ба, мен мамасы боламын, мен мамасы боламын. Мамасы болсаң да, мен басқа. Басқа мама? Иә. Жарайды, көреміз. Ал онда Көресің, саған мама көресің. болмаймын осыдан бастап. Қой, кеттім мен онда. Ой, кетті ме? Мен сені қазір көрсетемін қандай қылып. Сен ба біздің үйге қыз болатын? Үйдің қызы мен, түсіндің ба? Сен неге мені ұрып? Ұрамын. Ал қазір мен сені үйден шығарып жіберемін. Ол сенің үйің емес, ол менің үйім. Қазір сенің мамаңа айтып беремін мен. Айтсаң, айт онда. Қазір мен сені ұрып тастаймын сені де. Ой, ой, роботтар ұрады ма, не? Сондайлар да шыққан ба, не? Ұрсаң, ұр, мен сені аямай тырнаймын. Қазір мен сені маманы шақырып келемін. Шақыр, бар. Апай, сіздің қызыңыз мені ұрып. Ұрған несі? Ол ұрмайтын еді ғой, ондай әдеті жоқ еді. Ұрып мені тәпішкемен. Тәпішкемен ұрып жатыр. Зарядкадан суырып қойды ма, не сені? Сен Иә. зарядкаға қойып қойған едік қой біз. Иә. Мә саған, жүр, қазір Еркеназға айтайық. Ол онысы несі, қызғанып жатқан шығар ол, иә. Еркеназ, зарядкадан не үшін суырып тастадың? Суырдым. Біз пәтеті өледі ол бір банда. Тағы да өліп қалады ма қазір? Иә, сетін көрдім мен. Еркеназ. Содан. Бұл да менің қызым ғой, бұл да менің қызым. Мен бұны да жақсы көремін. Сенің бір-ақ қызың бар. Бірақ қызым бар несі? Менің екі қызым бар. Мына робот, сосын сен. Екі қызымды да қатты жақсы көремін мен. Жоқ. Еркеназ, саған бір ұсынысым бар. Егер де осы роботты қазір қасыңа сыйдырып ойнататын болсаң, мен пока тамақ істеп келгенше, мен саған сосын мороженое беремін. Кел, кел, робот, кел, ойнатамын. Точно ойнатасың ғой, иә? Иә. Е, қинап қойма, жарай ма, Еркеназ? Кел, екеуміз сабақ оқимыз. Сен мені оқы. Сен сабақ оқытайын деп жатсың ба, Еркеназ, роботқа? Саған сені тапсыра берейін, иә? Жарайды, онда мен кеттім. Ой, кетті ма, қазір мен оған көрсетемін. Ю, мен әліппемен кетші. Білесің бе? Жоқ. Жүр, кеттік, саған көрсетемін. Сен мына жерден 10 рет айналатын болсаң, зарядкаң өшпей айналатын болсаң, сен ұтасың мені. Так, осылай тұр. Ал, кет, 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 кет. Мына екеуі не істеп жатыр? Ей, Еркеназ, сен не істеп жатсың? Атқып мініп алыпты ғой менің роботымды. Тұра ғой, робот. Не деген адамсың сен өзі? Мороженое алып бермеймін мен саған енді. Алып бермей ақ қой. Қалай алып бермей ақ қой? Сен вообще сөзінде тұрмайтын адам екенсің ғой. Менің бейшара роботымды қинап тастапсың ғой. Терлеп кетіпсің ғой, робот, иә? Қатты терлеп кетті менің роботың. Не істеп тастағансың сен өзі? Ой, жарайды, жарайды, шыға берші, қараймын өзім. Точно қарайсың ба? Иә, точно. Қинап тастапсың ғой менің бейшара роботымды. Қинамайсың ғой, иә? Иә. Жарайды, ол точно саған сендім, мен кеттім. Теңізді көргім келеді, мына жер көрсетейін. Шық. Ал, робот жоқ. Бұл робот жоқ. Роботың үйден қашып кетті. Кеткен несі, қумашы, Еркеназ. Иә, қашып кетті. Онда бәріміз андай нелерді көріп шықсай. Қалай қашып кетті, қумашы? Солай. Қой, робот қайда кетіп қалды, роботым менің? Мен ол роботты әрең алып келген едім ғой, жоқ қой. Қайда? Сен бір жаққа құрттың ба? Иә. Қайда құрттың сен оны? Мен теңізге апарамын деп алдадым да. Сөйтіп шыға жерімді де сөйтіп әлі есікті құтық Қумашы. сөйтіп кетіп қалдым. Қайда? Жоқ қой. Қайда кетіп қалды? Мә, сен бұның дұрыс болмады бар ғой. Сенің мұның дұрыс болмады. Сен қалайша менің роботымды құртып жібердің? Сол маған ұнамай қалды. Ой. Сен менің ғана мамам боласың. Ой, жаным ау, әшейін, айналайын қызым, мен сенің ғана мамаңмын ғой. Бірақ енді шіли олай істеудің керегі жоқ еді ғой. Не істейді ол енді? Зарядкасы өліп қалса, не істейді бейшара? Жаным ау, бір красавица робот еді, иә. Маған ұнамай қалды. Ұнамай Шаштары қалды. жапырақ болды. Хоп, енді.